У нас впереди большая ответственная работа. Надо будет сформировать будущий Государственный совет Республики Татарстан. Фарид Мухаммедшин алдан тауыш беруінің ұйышқан түсте узуын сайлаушыларының активлығын белгілеп өте. Нәк міне халық фикіріне таянып, алда зур іш күтеді. Цифра большая, 171 с лишним тысяча человек активно приняли участие и выразили свое мнение. Мы в самом начале, работая над этой тематикой, обращались к избирателю и говорили, мы будем опираться на ваше мнение. Это более демократичный вид прохождения депутатом Государственного совета нашей республики. И избиратель не остался равнодушным. Огромное спасибо жителям нашей республики. Тауыш беру тулысынша электрон рәвіште 20 майдан 26-сына кадар барды. Абсолютных показателей по количеству проголосовавших. Тауыш берушілер саны бойынша біріншілік Мәскеуде. Оннан қола 100 мін көрсеткішін узушылар орасында Татарстан, Волгоград хам Тулы өлкелері бар. Татарстанда праймериз ныйыштыру комитетінің бүгін соңғы отырышы ұзды. Нәтижені иғлан еттілер. Олдан тауыш беру есімлігінде 312 кіші бола. Бір ұрынға үшеу. Документ тапшырушылар арасында дәулет хам муниципал қызметкерлер, мәғариф хам фен, мәдәниет, спорт, сәлемәтлік сақлау, сәнағат, бизнес уәкілләрі бар. Ғамәлдегі депутатлар көбейді. Шулай ұқ район башлықлары, мақсус харби операцияда қатнашушылар, хам аларының туғаннары. Предварительное голосование под вашим под нашим руководством прошло организованно. Олдан тауыш беру ұйышқан түсте ашық ұзды, юридик яқтан шиста болды. Бір гіне шиқаетте олынмады. Кандидатлыққа кандидатларының рейтингі болдырылды, ол есімлік президиумға тапшырылашақ. Ең көп тауышына Дәулет Советі рәйісі Фарид Мухаммедшин жиған. Шулай ұқ бірінші бешілікті кіші құқықлары бойынша уәкілетті уәкіл Сәрия Сабурская, Россия Геройы Расим Баксиков, Дәулет Советі рәйісі орынбасары Марат Ахматов, һәм Яңа ғасыр телерадиокомпаниясы генераль директоры Илшат Әминов бар. Бірінші орынлыққа бір жолы үш район башлығы іліккен: Ақсубай, Тіләше, Лениногорск районы башлықлары. Юрий Камалтынов, Лилия Маврина, Владимир Вавилов, Ркаил Зайдулла, Камиль Ноғаев, Мүслима Латыпова өзлерінің нақлы позицияларын сақлай алған. Мақсус харби операцияда қатнашушылар үшін 25% тауыш істелі, шуңа көрі Расим Баксиков екінші орынға көтерілді. Мақсус операцияда қатнашушы біздің 9 кандидат бар. Хәм негізілімі бойынша біздің қарбір кандидат не қадар тауыш жиған болса, шул тауышының 25% біз аңа үстеп береміз. Әйінді юғары орынларға біздің 2 кандидат көтерілділер, мінділер бұл біздің Баксиков. Исемлік Рослау үшін Генераль Совет Президиумына жіберіләшек, оны тұлысынша 30-шы майда иғлан етелер. Гүлна Сайфеддинова, Лейсен Сәйітова, Яңа ғасыр каналы.